достар, дәл қазір мен алтын залында тұрмын. Көрдіңдер ме? Мұнда алтыннан жасалған қаншама бұйымдар бар. Ал алтын адам жайлы естулерің бар ма? Ендеше жақынырақ танысайық. Достар, мына залдың басты жәдігері алтын адам. Бұл жәдігерді 1969-1970 жылдары Алматы қаласынан 50 шақырым жердегі Есік обасынан тапқан. Оның үстіндегі әшекей саны 4000-нан асады. Олардың әр қайсысы белгілі бір мағынаға ие. Достар, байқадыңдар ма? Мұнда көбінесе аңдарды бейнелеген екен. Біздің заманымызға дейінгі 8-ші ғасырда бейнелеу өнерінде аң стилі пайда болды. Тұрмыстық заттар мен әшекей бұйымдарына аңның суреті салынып, немесе аң бейнесінде жасала бастаған. Мысалы, мына алтын адамның киімі мен әшекейлерінде жылқы, барыс, тәутеке, бұлан секілді жануар бейнелерін көре аламыз. Есік қаласынан табылған бұл сақ жауынгері еліміздің басты символдарының біріне айналды. Ал енді екінші залға барайық. Онда қазақ жерінен табылған басқа да алтын адамдардың мүсіндерін көре аламыз. Достар, бұл Бәйгетөбе қорғанынан табылған сақ патшасының бейнесі. Оның патша екендігі қорғанның өлшемі мен орналасқан жеріне қарап анықталған екен. Бұл жерден барлығы 4303 алтын әшекей табылған. Олар жоғары сынамалы алтыннан құйма әдісімен жасалған. Достар, ал мынау Үржар ханшайымның бейнесі. Ол 2013 жылы Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданынан табылған. Ханшайым үлкен Алтай аймағында өмір сүрген сақ мәдениетіне жатады. Қазба жұмыстары кезінде қылыш, қанжар, айна секілді заттар да табылған. Үстіндегі киімі жүннен тоқылып, бас киімі жібектен тігілген екен. Достар, ал бұл мүсін Аралтөбе қорғанынан табылған Сармат көтемінің бейнесі. Аралтөбе қорғаны Атырау облысы Жылыой ауданына қарасты жерде орналасқан. 1999 жылы бұл жерден тағы бір алтын адам Сармат көсемі табылды. Жанында түрлі қару жарақ, алтын жалатылған темір, аса таяқ болған. Достар, сол секілді Тақсай ханшайымының да қайта өнделген нұсқасы бейнеленген. Достар, ал мынау Үкік ханшайымы мен Алтай көсемінің қайта өнделген нұсқалары. Үкік ханшайымының бойы 1 метр 70 сантиметрге жетеді. Оның киімі жібектен тігілген. Бас киімі алтынмен апталып өрнектелген. Белінде жалпақ қызыл белдігі, қолында самырсын таяқшасы бар. Достар, осымен алтын адам бейнелері аяқталды. Бірақ экскурсиямыз жалғасады. Мұнда ат әбзелдерінің бірнеше түрі сақталған. Бұл Шығыс Қазақстан облысындағы аян қорымынан табылған жәдігерлер. Жылқы әбзелдері қайыстан жасалып, алтын күміс жалатылған. Достар, бұл 2600 дана күміс тиын салынған құмыра. Тиындар шамамен 13-16 ғасырларға жатады. Достар,
осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Экскурсия барлығына қызық болды деп ойлаймын. Келесі кездескенше, сау болыңдар, достар!